Шымкентте жолаушылар тасымалмен айналысатын кәсіпкерлердің құқығы өрескел бұзылған. Бұл туралы облыстық прокуратура мен кәсіпкерлер палатасының өкілдері айтып отыр. Атап айтсақ, жолаушылар тасымалмен айналысатын компаниялармен келісімшарт жасау барысында тапсырыс беруші қалалық әкімдік негізсіз талаптар қойып кәсіпкерлерді тығырыққа тіреген. Нәтижесінде қызмет көрсету сапасы төмендеген. Қазір прокуратура осыған жауапты лауазым иелерін қатаң жауапкершілікке тартып, алдағы уақытта заң бұзушылыққа жол берілмеуін қадағалап отыр. Еліміздің үшінші мегаполисін айналу тиіс Шымкент шаһарында халық саны күн санап артып келеді. Миллионға жуық тұрғыны бар қалада 30-дан астам жолаушы тасымалдайтын компания бар. Алайда кәсіпкерлер мемлекеттік тапсырыс бойынша байқауға қатысып, тендер ұтып алғанмен келісімшартты қолдарына алғанда көздері алақандай болыпты. Кешкі жиілікті 80% қойған, ал енді біздің үкіметтің барлық республика бойынша 70%. Вообще барлығын қарағанда 70% болу керек. Сонан кейін жаңағы кешігіп қалдың, бұзылып қалдың, ана болды, бір жақты келісімшартты бұзып барлығы өзіне алған. Қарап отырсаңыз, үш беттің барлығы біз барлығымызды жауап беруіміз керек, әкімшілік түкке жауап бермейді. Құқығымыз жоқ. Осылайша тығырыққа тірелген кәсіпкерлер прокуратура мен кәсіпкерлер палатасына шағымданады. Арыз бойынша арнайы жұмыс тобы құрылып, заңсыздықтарға жол берілген анықталған. Мәселен, әкімдіктің жасаған келісімшарты үкімет бекіткен үлгі шартқа сәйкес емес, және кәсіпкерлердің құқығын шектейтін артық талаптар қойылғаны белгілі болып отыр. Қаламыздағы жолаушылар тасымалдаумен айналысатын компаниялар өзінің болашағына бүгінгі таңда сенімсіз. Ертеңгі күні келесі жылы олармен келісімшарт созылатын, создырылмайтынына олардың ешқандай кепілдігі жоқ. Сондықтан олар қолданыстағы көліктерін жаңартуға мүдделі емес. Әкімшілік толығымен мойындап кемшіліктерді алдағы уақытта жол бермеуге келісе тұра, келісім шарттарды бұзу туралы актіні бір жақты жай кәсіпкерлермен оны жоймаған. Сондықтан қолданылған шаралардың негізінде сот шешімдері шықты қазіргі таңда. Аталған уәкілетті органның жай бір жақты келісім шарттарды бұзу туралы актісін заңсыз деп тауып, бұрынғыша кәсіпкерлерге қызмет жасауға мүмкіншілік беріп отыр. Қазір прокуратура қызметкерлері жаңадан жасалатын келісімшарттың жобасын жан-жақты зерделеп жатыр. Оның заң талаптарына сәйкес болуына күш салынбақ. Ал заң бұзушылыққа жол берген лауазым иелері қатаң жауапкершілікке тартылады деп сендірді прокурорлар. Болат Көгенайұлы, Нұрмахан Мұсатов, Шымкенттен.